Қайырлы таң, қымбатты телекөрермендер. Семей қаласындағы Абай атындағы Абай облыстық Әмбебап кітапханасы сіздерді оқитын ұлт жобасы бойынша өзінің сирек басылымдарының алтын қорындағы аса құнды дереккөздермен таныстыруды қуана-қуана жалғастырады. Сіздерге бүгін қазақтың қадірлі тұлғасы, ұлтымыздың темірқазығы болып табылатын дана ақын, кемеңгер ойшылы Абай Құнанбайұлының көзінің тірі кезінде ол туралы жазылған аса сирек кездесетін дереккөздердің бірі болып табылатын бастауыш білім беру қоғамының 1893-94 жылдардан 1903 жылға дейін жалғасатын жұмыс есебімен таныстырайық деп отырмыз. Ондағы бұл басылымдағы аса құнды дереккөз ол әрине Абай Құнанбайұлының көзі тірі кезінде ол туралы оның қайраткерлік тұлғасын ашып көрсететін деректің осы кітап бетінде жазылуы тарихта қалуы болып тұр. 1887 жылы 21 қараша күні Семей қаласында бүкіл Қазақстанға қайырымдылық ісімен әйгілі болған Семей қаласындағы бастауыш білім беру қоғамы ең алғаш іргесін көтерген екен. Олар осы Семей қаласы Ұланғайыр Семей облысының қазіргі Павлодар бөлек облыс болып кеткен Қарағанды, Қарқаралы, Павлодар, Өскемен, Зайсан, Көкпекті, Марқакөл, міне осындай Ұланғайыр қазақ даласының облыс орталығы Семей қаласы болғаны әйгілі. Міне осы Семей қаласындағы көптеген оқу орындарына қазақ даласынан білім іздеген жастар көптеп ағылған. Осы қалада оқып жатқан балалардың арасында әлеуметтік жағдайы төмен отбасылардан шыққан балаларға киім-кешекке дейін, канцелярлық тауарларға дейін сатып әперіп демеушілік көрсеткен осы бастауыш білім беру қоғамы болатын. Міне бастауыш білім беру қоғамы әртүрлі әдебиет кештерін, сауық кештерін, балмаскарат шарасын, Ертістің үстінде пароходпен серуендеуді, қыс айларында мұз айдынын жасап, сонда сырғанақ тебуді ұйымдастырып, одан сатқан билеттерден жиналған қаржыны осы қайырымдылық әрекеттерге жұмсаған екен. Сонымен қатар зиялы қауым өкілдері, қала тұрғындары осы бастауыш білім беру қоғамына мүше болып, өздерінің осындай қайырымдылық көмек жасауға демеушілік жасап, қаржылайда ақша өткізіп, немесе жарна төлеп отырған. Бастауыш білім беру қоғамы біздің осы 1883 жылы қоғамдық кітапхана ретінде Абай Құнанбайұлы сияқты ұлт тұлғалары мұрындық болып, ең алғаш ірге көтерген кітапханаға әрине мемлекет тарапынан қаржылай демеу өте аз болған, соған кітапхананың да іргелі мәдениет ошағына айналуына өздерінің көптеген демеушіліктерін жасаған екен, газет журналдарға жазылуды ұйымдастырып отырған, кітапханаға қажетті жиһаздарды сатып алып отырған, сол сияқты кітапхананың керекті әдебиеттерді де өзге жақтардан тапсырыс беріп алуына, кітапхананың жұмысын жүргізуге басшылық жасап, үлкен қамқорлық жасап отырған екен. Ал осындай игілік істерімен аты әйгілі болып отырған қоғамдық мекемеге Абай да өзінің перзенттік парызын өтеп, ол да көмек қолын созып отырған екен. Осындай қайырымдылық істерден тыс қалмаған екен. Оны біз осы бастауыш білім беру қоғамының біздің кітапхананың сирек қорында сақталып отырған жұмыс есебінен білеміз. 1893-94 жылғы бастауыш білім беру қоғамының жұмыс есебінде бүкіл осы қоғамға мүше болған тұлғалардың аты жөндері келтірілген тізім жарияланған. Сол тізімде Семей уезінен деген тақырып бойынша осы Семей уезінің адамдарының қатарында Абай Құнанбайұлы, ұлдары Ақылбай және Мағауиямен бірге осы бастауыш білім беруге беру қоғамына мүше болып, әртүрлі сомада жарна төлеп тұрғандығы дерегі осы кітапта басылып отыр.
Мне бастауыш білім беру қоғамы арқылы Абай Құнанбайұлы қазақ жастарының да өз қатарластарынан қалмай білімді болып, қазақ елінің, қазақ мемлекетінің болашағы жарқын өзге елдермен, мемлекеттермен терезесі тең ел болуына осылай өзінің де үлесін қосқан екен. Әрине, көкейіндегі осындай арманын, ойын, осындай қайырымдылық көмек арқылы жүзеге асырғанын біздегі сирек дерек көздер арқылы біз сіздерге таныстыра аламыз.